сөйлесіп, былжырап, мазасын алып деген нәрселер болып жатады. Осы нәрсенің бәрін бір жолы жоқ қылып жіберетін бір хадис бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Иза қома", қараңыздар, "абдун юсолли", құл намазға тұрған кезінде дейді. "Утия бизунубихи", мына нәрсеге қараңыздар. Күнәларының бәрі алып келінеді дейді. Қараңыз, біз мешітке келгенде немен келеміз біз? Бүйтіп келетін нәрсе жоқ екен. Намазға тұрған кезінде, намазда тұрамыз ғой, күнәларын алып келеді дейді. "Фаджуилат ала раъсихи ва катифайхи", сөйтіп сол күнәлар алып келініп, басының және иығының үстіне қойылады дейді. Біз көрмейміз бұны. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр. Әркім осылай болады. Сен мешітке келетқан кезде таудай күнәңмен келетқаныңды елестет. Сен құтыратын нәрсе жоқ. Сен таудай күнәңмен келетқаныңды мойында. Ол қазір түсе ме түспей ме, ол да белгісіз. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Куллама сажада ау ракаға", сәжде жасаған сайын, рүку жасаған сайын, тасақатат анху, жаңағы күнәлардың барлығы түсіп жоқ болады дейді. Қараңыз, қандай мәселе да. Сол намаздан шыққан кезде, қараңыздар, "Хоража мин салатихи", ол намаздан шығады, "Кама хоража мин батни уммихи мин азунуб". Намаздан шыққан кезде анасының құрсағынан шыққандай күйде, күнәлардан тап-таза күйде шығады дейді. Біздің уайымымыз мешітке намазға келетқанда тек осы болу керек, басқа нәрсе ойламаңыз. Түсініңіз бе? Басқа ешкімде шаруаң болмасын. Ешкімнің жаңа бір несінде нетіп дегендей, сөйлеп, сөзге келісіп дегендей. Сен проблемамен келетсің мешітке. Таудай күнәмен келетсің. Сол күнә істеп қойғандықтан намазды алып келінеді екен. Алланың даналығы солай қалаған. Сол намаз арқылы ол өшіріледі сосын. Ал намаз болмаса, альхамдулилля, Алла тағала біздерге намаз деген ұғымды нәсіп еткенді. Сондықтан намаз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, "Ас-салату хойру маудуғин" дейді. Намаз деген, біздің тілмен айтқанда, намаз деген ең жақсы тема. Түсініздер ме? Бұл деген керемет нәрсе. Міне осы намаз арқылы Раббымыздан әрдайым жәрдем сұрау керекпіз. Молшылықта да адасып кетуден сақтану керек. Таршылықта да қисық мінез көрсетіп қоюдан сақтану керекпіз. Әрдайым осы намаз арқылы біз Раббымызға жүгініп, жаңағы Раббымызға қарай сәждемен, құлшылықпен болуымызда, жаңағы әрдайым осы нәрсені уайымдап